ал щучинск қаласындағы бүлдіршіндер үйінде тәрбиеленетін төрт бала республикалық жетім балалар тізімінде жоқ болып шықты мұны облыстық прокурорлар тексеру кезінде анықтаған құзырлы орган өкілдерінің айтуынша ата ана қамқорлығынсыз қалған бала биыл бірінші қаңтардан іске қосылған республикалық базаға тіркелу тиіс ал ол жерден бала асырап алғысы келетін адам бүлдіршіндер жайлы мәлімет алады бірақ балалар үйінің мамандары бұл қателік бізден емес дейді айтуларынша бұл жұмыспен жергілікті білім бөлімідегі жетім балаларды тіркейтін қызметкерлер айналысады оның үстіне жаңа жүйенің дұрыс жұмыс істемей тұрғанын айтты